Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, әдеттегі блогер Еркебұлан. Достар, бүгінгі видеода біз менің алғашқы видеома шолу, яғни 40-шы видеодан бірінші видео шолу. Достар, мен ютубқа қайтадан оралдым. Давайте менің каналыма тіркеліп отырайық. Ең көп қаралым жинаған видео осы. Дәл қазір біздің алғашқы видео. Мерді атамақ кеттім ба? Зор болатын еді, достар. Выживание бірінші бөлім алды. Достар, көреміз қазір осы. Қазір сәл интернет қуып тұр, достар, қазір шыққанда кезігеміз. Уже шығып кетті. Бүгін біздер выживать етуді бастайтын боламыз. Енді мен көп. Достар, осы оқымай жатқан кезде мен бірдеңе айтайын. Менің видеомды көбісі тіркелмейді екен, еще тіркелмей де көрмейді. Давайте, достар, келесі біздің серіміз 150, 110 подписчик, короче. Және де бір адамдардың үстінен видео түсіре алмадым. Қарасаңыздаршы, чё за текстура пак, чё за чейлер, чё за дауыс. Достар, қазір менің даусым өзгеріп кеткен, көріп тұрғандарыңыздай, және де новый телефон. Осылай видео түсіруді бастаймын және бұл бізде выживать. Эх, там интернет болмай. 28 подписчик екен, өкінішке орай. Давай тездетіп біздер. Неше подписчик екен? Бүгін біздер осылай видео түсіруді бастаймын және бұл бізде выживать. Достар, біз 28 подписчик екен, өкінішке орай. Мықты, 28. Қазір 100-біз. Сеніп отырмын. 30-ға жетейік, достар. Қанша дегенмен біздер 100 подписчик болу керекпіз ғой. 100 болды уже. Білмеймін, достар, сәл интернет қуып тұр, мән бермеңіздер. Чё за хуйня болып жатыр, достар, мән бермейміз. Зато, достар, Короче, бізде, достар. Мән бермейміз. Ендеше басайық, достар. Чё за сет? Мынау Майнкрафт дейтін әлем фикс. Достар, ендеше біз өзіміз выживание бастаймыз. Маған керегі верстак. Ағаш керек. Ағаш келмей тұр ше. Ағаш алсай. Ол кезде қанша жер түсірейін? Нутпен Про түсіре ме? Әлде ауылдағы өмір түсіре ме? Жоқ, қандай жерде түсірейін? Ендеше достар. Ішімде кәдімгі үй соғып алсам болады. Қанша минут? 19 минут. Достар, мен әрине үй соғатын болып шешім қабылдадым. Ой, блин, ағашым кетіп қалды. Мына кезде мен вообще-то бөлек ағашпен салайын деп отырмын. Қоңыр ағаштың есігі әдемі болатын, достар, сол үшін. Тез тас достар. Яғни, достар, арнайы түрде мен телефон память болса да видео түсірейін деп отырмын. Иә. Ол кезде 32 гигабайт, қазір 128. Дәл осындай Play Market'тен осындай Майнкрафт жазып алғыңыз келе ма? Егер келсе, мен сіздерге соны да көрсететін боламын. Еще Play Market. Қандай Майнкрафт екен? Бұл жерде достармен де ойнауға болады. Оңай, қарапайым Майнкрафт. Мод та қоса аласыздар. Азыр кішкене тұмау да тиіп тұр, достар. Яғни айтқанда, менде кішкене тұмауым бар. Соған байланысты. Достар, уже бізде жазғы демалыс. Йо. Еще жазда түсіріп мына видео. Кейбіреулер мектепке барғысы келіп тұр. Яғни айтқанда, достар, жазғы демалысқа дейін 3 ай бойы сіздермен бірге мен видео түсіретін боламын. Так, так. Уже пеш дайын. Кирка. Так, неге? Достар, қазір выживание видео түсірейін бе? Сіз түсір десеңіз, түсіремін. Йо, достар, біз кішкене дамып, яғни көріп тұрғандай тас, балта бәрін жасап алдық. Просто бақ болып қарны ашып жатыр ғой. Төсек жасайтын Ебать. Верстак керек. Біраз охота жасап тұрмын ғой. Сандық керек. Мында ой, қайдан қалай қойып алдым? Блин. Ол кездегі скинді көргім келіп тұр, қандай скин. Бәсенші, естіп. Достар, бізде бак болып қалды. Бак, кейін уф, түзелді ау бак. Так, так, енді Бак. Маған бірден, достар, не керек? Төртеу аламыз. Бояймыз, бояймыз, бояймыз. Жасаймыз. Міне, мінекей. Достар, мына шетелмен әлі бар. Мінекей, мына Майнкрафт өте мықты жаңарған. Бұл Майнкрафттасаңыз, егер сіздер, достар, сіздер өкінбейсіздер. Так, маған керек почти пісіре салайын. Кішкене жылы болып жату үшін. Шынымен, Майнкрафт дауыс естімей тұр. Ал достар, біз дәл өзінің аяқтың бәрін тас іздейтін боламыз. Яғни айтқанда бізге тас керек. Қазір появились профессиональный выживать достар. Егер сіздер сондай бір қалап жатсаңыздар, әрине. Соғады. Енді достар, сіздер таспен соқпаймыз, әрине. Бірақ тастың фундаментін. Эх, Яғни, жас достар, кезім ай, жас кезім ай деп қоясың ғой бәрі. Жақында осы выживание бір мод қосам. Екі мод, яғни айтқанда, ол Құбыжық сериалы. Выживание Құбыжық сериалы екінші маусымы шығып келеді, достар. Сол кезде сендер көптеген модтарыңызды Қазір Free Fire ойнап жүрген жоқпын, Майнкрафтқа қайтадан көштім, достар, уайымдамаңыздар. Майнкрафт десеңіздер, Майнкрафт немесе ультиматум патшасы десеңіздер, ультиматум патшасы боламын ғой сіздер үшін. Ебать, түн болып кеткен деп отыр. Сен Майнкрафтың дауысын азайтып ойнап отыр ғой, ей, братишка деп қоясың ғой, короче. Айтсақ та, достар, осы серияда бүгін біз есап біту керекпіз, достар. Да, ну на. Үшіншісі біте кеткен ба? Аяқ керек яғни. Достар, тездетейік. Яғни, достар, бізге скелеттің маған сүйегі керек. Ата өте. От көріп. Яғни сүйек не бастайсыз, достар? Мен оны итке керек. Мен осыны жүре ма деп ойлаймын. Өте биік алып екен. Маған осы кішкене қатып жатыр Майнкрафт. Шетелге баға бергенде Ол кезде, достар, мен Майнкрафт ауыл еспен ойнайтынмын. Қазір А 25 бес. Шыда. Яғни салам. Достар, не үшін мен досыма саламын деп тұрмын. Ал салып бастаңыздар. Тастар керек. Төрт, бесеу. Сонда мың деп жатырмын ба? Енді достар, маған яғни айтқанда сол жаққа баратындай бір жол істеймін. Және келесі бөлімде көреміз. Оп. Ой, дайын болды, достар. Дайын болды деп қалмайды. Мына жерде что за хуйня үй мынау? Достар, бұл жерде дайын Что болмайды. за? Бәрі бұл жерде әдемі жол Мына көрсетілді. Майнкрафт нубтар көрмесе, нубтар Әшейін көрсе мені ұрып өлтіреді. Ойбай. Не деген салғам, достар, мынандай үйді. Мына жақ кіретін есік болады. Және достар, бізде далада көшіп қояйық. Бұның алдына үлкен деген жер соғып тұр. Деген соған байланысты дала деген жер. Хоппана, міне. Уже бүйтіп туғазға что-то өйстіп үлгермедім ау. Достар, мына видеоның келесі бөлімін көреміз десеңіздер, осы видеоға үш лайк жинап тастаңыздар. Үш ақ лайк. 100 подписчиктің үш ақ. Достар, біздің де уақытымыз бітейін деп қалыпты. Ендеше мен сіздермен келін көреметті сәт үшін қоштасып. Ой, жетеді екен ғой. Сау болыңыздар, достар. Келесі бөлім, яғни кішкене тамам ауырып жатыр. Бірақ келесі бөлім сіздер қанша лайк деп ойлайсыз? Әрине, бізде 9 лайктан кейін шығады. Сау, сәлемет болыңыздар. Мына кезде көп сұрақ қазір асыратын болып ғой. Достар, достар, жақсы, бай. Ендеше, менің досым, сау болыңыздар. Осы біз выживанияның келесі бөлімін көргіңіз келсе, менің Ютуб каналымда тұр. Ал егер менің шолуыммен көргілеріңіз келетін болса, үш лайк. Давайте, достар.